Ал Италияда өскөй ғалымдар тобы ғарышқа елдің дәстүрлі тәтісі канолидің макетін ұшырды. Сицилияның ғарыш бағдарламасы атты тәжірибе аясында атмосфераны шарлап шыққан десерт жер бетіне сәтті оралған. Зерттеушілер саздан жасалған үлгіні ұшу аппаратына бекітіп, оны түрлі құрылғы және камерамен жабдықтаған. Қолдан жасалған ғарыш кемесі іші гелиге толы шарға байланып ұшырылды. 20 000 метрге дейін көтерілген каноли шарықтап, тіпті стратосфераға дейін жеткен. 2 сағаттан соң жергілікті аралдардың біріне қонған тәтті тоқашты табу үшін зерттеушілер бірнеше сағат уақытын жұмсапты.